Сәлеметсіздер ме? Біз Евразия ұлттық университеті, механика-математика факультеті, математикалық және компьютерлық модельдеу мамандығының 3-ші курс студенттеріміз. Елімізге белгілі төтенше жағдайларға байланысты 16 наурыздан бастап Қазақстанның барлық студенттері қашықтықтан оқу жүйесіне көшті, яғни онлайн оқу. Және біз қазір осы жайлы өз ойымызды білдірмекпіз. Онлайн оқу бізге ешқандай да қиындық алып келіп жатырған жоқ. Себебі 21-ші ғасыр технологияның дамыған заманында оқытушыларға және студенттерге ыңғайлы етіп көптеген бағдарламалар орнатылып жатыр. Zoom программасы. Бұл бағдарламада оқытушы конференция қосып, барлық группа студенттеріне онлайн дәріс өтеді. Бұл бағдарламаның артықшылықтары өте көп, көп трафикті қажет етпейді. Келесі бағдарлама Платонус бағдарламасы. Платонус бағдарламасында ең алдымен тапсырмалар бөліміне кіріп, оқытушылар апта сайын өздерінің лекцияларын және практикасын және студенттің өздік жұмысын салып отырады. Белгілі уақыт көлемінде студент оған жауап береді және жауап құжат түрінде, текст түрінде, сурет түрінде жүктеле алады. Және оқытушы, егер студентке түсініксіз болса, қосымша пайдалы әдебиеттер енгізеді.